Кеш жарық, достар. Эфирде Late Night Show. Бүгін бізде қонақта Олимпиада чемпионы Елдос Сметов. Қарсы алыңыздар. Елдос, кеш жарық. Кеш жарық. Түрлетіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Өте күшті. Почему шешіп жатырсыз? Мен жерге қойып қояйын. А, да? Ұстап көруге бола ма? Әрине болады. Әрине. Мама, бұл таза алтын ба? Таза алтын ғой. А, қанша? 500 грамм. 500 грамм, да? Слушайте, ну это тяжелая такая прям медаль. Неге медальді істейді? Алтынның дәмін көргісі келетін шығар енді, бірақ білмеймін ол не үшін істейтінін енді. Дәмі қалай екен? Дәмі күшті. Күшті? Тәтті ма? Иә. Бұл медальді уже қанша адам ұстады? Ой, білмеймін енді, есеп санаған жоқпын. Келген адамның бәрі ұстап жатыр ғой. Медальмен ұйықтайсыз ба, қалай жүрсіз? Жоқ, медальмен бірінші бір апта ұйықтадым, одан кейін. Получается, сіз пижама киесіз, сосын медаль сверху. Жоқ, медаль басыма қойып былай жатамын. Сіз медаль, сосын әйеліңіз. Жоқ, бір апта үйде болған жоқ мұ бака? Аа, әйеліме жеткен кезде медаль тастап қойын деп. Получается, сіз и медаль, иә? Сосын уже үйге келдіңіз, енді былай, сіз медаль, әйеліңіз. Или қалай, сіз әйеліңіз, сосын медаль. Мен әйелім и все. Аа, ал медаль ше түнде қайда болады? Медаль өзінің орнында болады. Медальдан да қымбат менің әйелім ғой, сол үшін әйелім жатады қасымда. Вау! Бүгін бұл медаль Ақордада болды. Иә. Бізде суреттеріңіз бар. Парасат орденімен. Барыс орден. Барыс ордені. Бірінші дәрежелі Барыс ордені. Вау! Керемет. Барыс ордені. Ол сіздің бірінші орденіңіз ба? Жоқ. Бірінші Парасат орденін алдым. Парасат. Одан кейін Барыс үшінші дәрежелі орденін алдым. Мхм. Одан кейін бірінші дәрежелі Барыс орденін бүгін алдым. Құпия болмаса, президент мырзамен жеке әңгіме болды ма бүгін сізде? Жеке әңгіме болған жоқ, бірақ осы Олимпиада ойынында көрсеткен өнеріме, жеткен жетістігімізге көптеген тілектерін айтты, ізгі тілектерін. Сосын марапаттау рәсімінде құшақтап суретке түсті. Ол мен үшін үлкен жетістік, мәртебе. Енді еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Елдос бауырым деп тұрып құшақтағаны. Мінекей, ойладым осы жерде кетіп қалатын шығармын. Жоқ, ол сізді құшақтады. Сосын сіз ол мені бүйтіп құшақтап тартты, сосын мен құшақтап тұрдым қасында. Бір керемет сезім болды. Бүгінгі күн мен енді шаршап тұрмын, ұйқым келіп тұр, бірақ бүгінгі эмоция мені ұйықтатып жатқан жоқ. Менің ойымша, сіз бірінші күннен бастап сондай вайбта жүрсіз, иә? Иә, бұл енді 2.5-3 ай созылатын өзі осындай бір. Бір жыл емес па? Енді бір жылға дейін баратыны енді сәл басылады ғой уже кішкене жайлап. Әр күнде сіз әр қалада жүрсіз, иә? Иә. Осылай халықпен кездесеміз, өзімнің жеткен жетістігімен бөлісеміз. Көптеген сұрақтар қояды, сондай сұрақтарына жауап береміз. Сізде қазір толық комплект бар, иә? Қола, күміс және алтын. Біз сіздің фото суреттеріңізді жинадық. Күмісті тоже істеу керек, иә? Медальді алған бәрі істейді ғой, вообще. Оны вообще кто это придумал? Білмеймін қайда шыққан тарихы, бірақ осылай Олимпиада ойындарында. Сіз көрдіңіз ба анау қыздың видеосын? Бәріміз сөйтіп көріп істеп жатырмыз ғой. Иә. Қоланың дәмі қандай екен? Сәл аштылау деп па? Аштылау. Ал күмістің ше? Күмістікі енді ол кезде де алтын үшін бардық, бірақ күміс болып қалды. Алтын сияқты тәтті емес екен бірақ. Бірақ сіз осындай сіз өзіңізге мақсат қойдыңыз, иә? Мен бәрібір алтын аламын деп. Иә. Әлде сіз ойладыңыз ба? Так, мен сначала қола аламын, сосын күміс аламын, сосын алтын аламын. Жоқ. Бір дегенде алтын үшін күресуге бардым. Өйткені ол кезде 2015 жылы мен әлем чемпионы болдым. Әлем чемпионы болып тұрып, олимпиадаға бару алдындағы әлем чемпионатын ұтқаннан кейін енді әлемдік құрлықта ең мықты екенімді дәлелдедім. Енді олимпиада ойындарында да тағы да дәлелдеп, мен олимпиаданың чемпионы боламын деген сияқты мақсат қойдым. Сөйтіп екінші орын алып қалдым. Одан кейін
күресті вообще қоям дедім. Күрес бола салсын мен. Сосын бізді жаңағы марапаттау рәсімі жүрді. Қасымда жаңа бірінші орын алған Россияның палуан марапаттады. Оның әнұранын қойды. Көк, олардың туылары желбіреп, біздің туыдан бір саты жоғары тұрды ғой. Әнұранын ойнады. Бүкіл аренадағы, бүкіл әлем тұрып соның әнұранын тыңдады. И мен осы нәрседен кейін мына жерде мен тұрмағанша мен спорттан кетпеймін деген тура сол пьедесталдың үстінде тұрғанда өз-өзіме мақсат қойдым. Уәде бердім, сөз бердім сол нәрсе үшін. Мына жерден кетпеймін, пока мен мына үстіне шықпағанша деп өзіме сөз бердім. Бірақ енді сол нәрсеге араға 8 жыл салып жетіп отырмыз. Бұл сіздің 12 жыл төккен теріңіз. Сіз осы олимпиадаға барғанда Парижға өзіңізге сендіңіз ба? Енді бұл олимпиада ойындары мен үшін өте ауыр болды. Барудың өзі ауыр болды. Өйткені бір жарым жыл, 10 жыл шамасында мен ешқашан ұтылған жоқ. Барған жарысымда әйтеуір ұтылған күннің өзінде 3-ші орын алатын, әйтеуір медаль бар, результат бар. Бірақ 2022 жылы әлем біріншілігінде 3-ші орын алдым. Сол жерде сол жарыстың алдында үлкен бір жарақат алдым иығыма. Сосын сол жарақатым мені бір жарым жыл күрестірмеді. Барған жарысымда ұтыла бердім. Менің жанкүйерлерім де маған деген сенімділігі кете бастады. Өзімде сенімділігім кете бастады өзіме. Даже последний бір үш ай қалған кезде Азия біріншілігі болды. Сол жерде 7-ші орын алып қалған кезде күресті қойдым деп айттым өзіме. Болды, күреспеймін. Енді осы мен тоқтаттым күресті. Өйткені мынау күреспен мен олимпиада ойындарын ұта алмаймын деген сияқты өз-өзім бір сол жердегі ашумен жасалып жатқан қорытынды болды да. Бірақ барлық жерге айттым, қойдым, болды, күреспеймін деп бапкерлеріме айттым. Бірақ ең несі айтылмаған жері былай СМИ-ға айтылған жоқ, жария. Бапкерлерімізге солай айтылғаннан кейін. Қашан айтылмаған? Иә. Сосын ата-анам айттым. Ата-анам осы жерде мені қайтадан күресуіме себеп болған, былай айтқанда мен ата-анам деп айта аламын. Яғни мына осы алтынды алуға себеп болған адам. Неге? Өйткені осы Азия біріншілігінде ұтылдым. Бапкерлерім, "Я қойсаң қой болды. Біз ризамыз." деген сияқты сөздерін айтты. Бірақ ешкімге айтпа дейді. Сол мен жарайды дедім. И мен өзім толық спортты қойғанымды өзім іштей сезініп толық тастай салдым өзімді. Сосын ата-анам айтты. Әкеме айтып едім, әкем тұрды айтты, "Балам, олимпиада ойындарына 2 жарыс қалды қазір. 2 жарысты күресесің. Я, бағың жанып жатса, олимпиадаға барасың. Бағың жанбаса, оны көресің. Сен ешкім қуып жатқан жоқ қой. Күресіп көр, бағыңды сынап көр. 2 жарыс қалды ғой енді. Осынша шыдап келдің, 2 жарыс шыдай алмайсың ба? Ертең өмір бақи өкінесің" деп айтты да ақылын. Сосын әкеңіз коуч қой. Сосын әкем тыңдағанда жарайды дедім да, сосын анама звондадым. Ойладым, енді анам ерке балам ғой. Иә. Сосын анам енді жаны ашиды маған қазір. "Жарайды балам, қойсаң қой, болды, осы уақытқа дейін күрестің ғой, жетеді" деп айтатын шығар деп сандаймын. Сосын мен айтамын, "Мен мама, мен қойдым күресті, болды. Осылай-осылай ұтылып қалдым, настроением де жоқ, көңіл күйім жоқ. Болды, мына күреспен ештеңе жете алмаймыз" деп. Сосын тұрып анам дейді, "Балам, осы жерде мені бір рет тыңдашы" деді. "Не айтасыз" деп едім. "Менің ана жүрегім бір қуанышты сезіп тұр" деді. "Осыны түбіне дейін жеткізіп көрші, мен сені ана жүрек алдамайды ешқашан. Мен менің ана жүрегім сезіп тұр" деді. Сол сөзді естідім, ол сөз маған үлкен мотивация берді. Кәдімгідей менің анам осындай сөз айтып тұр, әкем нақты мынандай поддержка беріп тұр. Енді әкем үшін, анам үшін мен күресуім керек деген сияқты бір шешімге келдім да. Қайтадан кимономды алып, белімді буып, жаттығуға кірісіп, Астанадағы Гран Слам турниріне дайындалдым. Жаңағы соңғы 2 жарыс қалды деген турнирдің біріншісі осы Астанадағы Гран Слам турнирі болды. Сол жерде әйтеуір бір жарым жылдан кейін пьедесталдың үстіне шықтым. 3-ші орын алдым. Бұдай мен әлем біріншілігіне қойды.
арасы бір ақ апта болды, әлем біріншілігіне қойды. Сосын әлем біріншілігінде ең жақсы результат көрсеткен мен болдым, 5-ші орын алдым. Енді алдындағы жарыстардан қарағанда күресім мүлдем басқа, уже кәдімгідей толыққанды формама кіргенімді түсіндім, сезіндім. Сосын енді олимпиадаға бару керек деген сияқты нәрселер болды. Одан кейін ел ішінде бақталастық, бәсекелестік. Сосын екі інім бар артымда өсіп келе жатқан, олармен мен бәсекелес болды. Солармен жағаласуға тура келді. Сосын ашық форматта эфирді қосып, спорт министрі келді, төрағамыз келді, федерация президенті келді, барлық спортқа қатысты басшылардың бәрі келіп, үшеуміздің арамызда күрестірді, үшеуімізді қайсыңыз ұтасыңдар, сол олимпиада ойындарына барады деген сияқты. Сонымен екеуін ұтып шығып, әйтеуір олимпиадаға лицензия алдым сол жерде. Сол кездерде ойлағанда, ойладым, мен олимпиадаға алтын болмайтын шығар, енді қалай да болсын, бірақ енді жауапкершілік маған өте ауыр болды. Өйткені осындай бәсекелестікпен, айқай шумен үстіп барғаннан кейін, енді үстіп барды, енді не істейді екен деген сияқты, бір сын танылған сияқты болып қалды. Осындай бір жауапкершілік жүк болды бұл нәрсенің бәрі. Енді олимпиада ойындары 4 жылда бір рет болатын болғаннан кейін, бұның жауапкершілігі, елдің абыройы мойнында жүктеліп тұрған кез келген спортшы сезінеді. Сондықтан да маған өте ауыр болды. Тіпті енді көп адам сенген жоқ алтын болып кететіне. Енді бір бағы жанып кеткен жағдайдың өзінде бір үшінші орын алатын шығар деген сияқты. Сондай ойлар болды. Бірақ мен іштей уже бір ай осындай шама қалған кезде іштей өзім сене бастадым. Осы олимпиаданы мен ұтамын. Қалай да болсын ұтамын. Білмеймін қалай ұтатынымды, бірақ ұтамын. Кіммен шықсам да, қалай күрессем де, әйтеуір ұтамын. Осындай бір настрой қойдым. Сонымен бардым, психологиялық тұрғыда да өзімді жақсы ұстадым. Әр белдесуіме тыңғылықты дайындалып, әр белдесуді ойлап отырдым. Қазір мынаны ұтамын, ананы ұтамын, сосын завод финал, одан кейін финалға шығам, финалда күресем, былай ұта саламын деген нәрсем мүлдем болған жоқ. Алдыңғы белдесулерге секіріп кету, алдыңғы белдесуді ойлап кету деген нәрсе мүлдем болған жоқ. Әр белдесуге тыңғылықты дайындалып отырдым. Сөйтіп, әр белдесуді әйтеуір абырой болғанда ұтып отырдым да, финалға шықтым. Финалда да жеңіске жетіп, әйтеуір алтын медаль бұйырыпты. Керемет.